Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырып құрылысты материалдық техникалық қамтамасыз ету. Дәріс жоспары. Нарық жағдайында құрылысты материалдық техникалық қамтамасыз ету, материалдық техникалық ресурстарды жеткізуді ұйымдастыру, материалдық техникалық ресурстарды қамтамасыз ету түрлері мен әдістері және олардың тиімділігі. Нарық жағдайында құрылысты материалдық техникалық қамтамасыз ету жүйесі өнеркәсіптің және құрылыс индустриясының кәсіпорындарының, көлік және энергетикалық ұйымдарының, ғылыми зерттеу, жобалау, оқу орындарының және басқа мекемелердің шаруашылықтардың желісіне бағдарланған. Жүйе құрылыс кешенін қажетті материалдық техникалық ресурстармен қамтамасыз етуге арналған. Тауар нарығында құрылыс материалдарын жағдайын тұтас бағалай отырып, заңды түрдегі кәсіпорындар мен ұйымдардың кәсіпкерлік қызметінің жеткілікті еркінділігімен сипатталатын жағдайда жұмыс істейтінін белгілеуге болады. Олар басқару және мемлекеттік билік құрылымдарына қатынасы бойынша қажетті шаруашылық жүргізу дербестігіне ие. Барлық ресурстарға қатынауға болады. Сауда сатып алу және шаруашылық операцияларын жасау кезінде контрагенттерді таңдауда еркін. Түскен табысты дербес қолданады. Өз қызметін таңдау бағыттарын таңдайды. Максимум пайда алуды мақсат етеді. Қолдағы бар өндірістік қуаттар мен құрылыс материалдарын өндіру көлемі осы нарықтағы сұранысты қанағаттандырады. Құрылыс саласы үшін материалдық ресурстар тапшылығының проблемасы жаңа шаруашылық жүргізу жүйесіне ауысуға байланысты өткен кезеңде қалды. Құрылыстың материалдық техникалық ресурстары былай бөлінеді. Бірінші, өндірістік. Екінші, өндірістік емес. Үшінші, табиғи. Құрылыс ұйымдарында аталған мақсаттарға қол жеткізу үшін келесі жұмыстарды тұрақты орындау қажет. Құрылыс материалдарын, конструкцияларын, бұйымдарын, жартылай дайын өнімдерді және тағы басқаларды жеткізушілер нарығын маркетингтік зерттеулер жүргізу. Жеткізушілерді таңдауды келесі талаптарға байланысты жүзеге асыру ұсынылады. Жеткізушілерде лицензияның болуы және осы сала бойынша жеткілікті жұмыс тәжірибесінің болуы, өндірісті жоғары ұйымдастыру техникалық деңгейі, сенімділік және жұмыстан түсетін пайда, шығарылатын құрылыс материалдарының және тағы басқалардың бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз ету. Нақты материалдық техникалық ресурстарға деген қажеттілік. Материалдық техникалық ресурстар шығындарының нормасы мен нормативін азайту бойынша ұйымдастыру техникалық іс-шараларды әзірлеу. Құрылыс өндірісін материалдық техникалық қамтамасыз ету арналары мен түрлерін іздеу. Материалдық баланстарды әзірлеу. Құрылыс өндірісін материалдық техникалық қамтамасыз етуді жоспарлау. Құрылыс материалдары мен
конструкциялар мен буюмдар мен шартлай дайын өнімдер мен және жұмыс орындарын басқа материалдар мен қамтамасыз етуді ұйымдастыру. Материалдық техникалық ресурстарды пайдалануды есепке алу және бақылау. Құрылыс өндірісінің қалдықтарын жинау мен қайта өңдеуді ұйымдастыру. Материалдық техникалық ресурстарды пайдалану тиімділігін талдау. Материалдық техникалық ресурстарды пайдалануды жақсарту бойынша жұмыстарды ынталандыру. Тақырып бойынша мәліметтерді келесі әдебиеттерден іздеуге болады. Назарларыңызға рахмет.